Алжирде Ил-76 әскери ұшағы апатқа ұшырады. Бұқаралық ақпарат құралдарының хабарлауынша апаттан 181 адам қаза тапқан. Дегенмен марқұмдардың саны ресми расталған жоқ. Ал елдің азаматтық қорғаныс агенттігі 100-ден астам адам мерт болды деп хабарлады. Іздеу құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қорғаныс министрлігі ұшақ бортында әскерилер болған жариялады. Апатқа байланысты тергеу басталды. Ұшақ Буфарик әуе базасынан көкке көтерілгеннен кейін көп ұзамай егін алқабына құлаған. Әуе көлігі елдің оңтүстік батысындағы Бейчар әскери базасына бағыт талған. Ол жолай Батыс Сахара мен шекаралас жатқан Тиндуф қаласына қонуы тиіс болыпты. Соңғы мәліметтерге қарағанда ұшақ бортында Батыс Сахараны азат ету ұлттық фронтының 26 сарбазы болған. Кейбір дерек көздер марқұмдар саны 200-ден асып кетуі мүмкін екенін хабарлап жатыр. Ал Ресейдің Хабаровск қаласында Ми-8 тікұшағының апатқа ұшырауынан экипаж құрамындағы 6 адамның барлығы қаза тапты. Бұл туралы жергілікті ақпарат құралдары хабарлады. Дерек бойынша тікұшақ шөлді жерге құлап өртеніп кеткен. Әзірге оқиғаның себебі туралы нақты ақпарат жарияланған жоқ. Қазір оқиға орнында жедел тергеу тобы жұмыс істеп жатыр. Тікұшақтың құлау дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тергеу комитетінің өкілдері оның оқу-жаттығу кезінде апатқа ұшырағанын айтып отыр.